Баршаңызға сәлем, эфирде Матрица. Орталық Азиядағы интернет-сервистер, гаджеттер және солардың баршасын ойлап тауып шығаратын адамдар туралы айтатын тұңғыш бағдарлама. Студияда Сандуғаш Қартаева. Және Нұрғиса Әлмұрат, бүгінгі бағдарламамыздан көретіндеріңіз. Телефонымды бүгін ғана қуаттап едім, батарейкасы отырып үлгеріпті. Ноутбукпен бар жоғы 2 сағат қана жұмыс істеп едім, мұндай техниканың не керегі бар? Лақтырып жіберіп, жаңасын алайын ба? Басқа амалы бар. Батарейкаларға күтім жасау туралы Маржан Жұмағазин айтып береді. Қашанда байланыста бол, қоңырау шалып, желіде де қатынас жасағың келеді. Мобильді интернетке бір рет отырсаң, одан кейін өміріңді онсыз елестете алмайсың. Осы кезде көмекке смартфондар келеді. Матрица смартфон деген не екен және дұрысын қалай таңдау керек екен анықтап білгісі келді. Осы бір синхронизация деген түсініксіз сөздей, ал бізге қазіргі заман адамдарына ол ауадай қажет дейді. Ол барлық деректерді бір орынға жинап, жоғалтпай ұстап отыруға көмектеседі деседі. Ондай ғажайыпқа қалай қол жеткізуге болатын Әлима Болатбек айтып береді. Бұл қалай болған? Қане жұмыс істесеңші? Әй, мұнан турайтын тақтай, алманың қалдығы. Нұрғиса, не болсыншама ашулан? Менде тыныштандыратын дәрі бар, берейін бе? Жоқ, бәрі дұрыс, бір түсілім жайында сөйлесіп жатыр едім, мынаның қуаты. Бүгін неме қырсық шалып қалған ба? Екеуінде қуаты таусып қалды. Екеуінде қуаттандырдым емес па? Нұрғиса, айпад пен телефонды жай ғана қуаттандыру жеткіліксіз. Олардың аккумуляторына күтім жасау керек. Иә, бүйтіп еркелетіп, әкеме, көкеме жұмыс істеші кәнеке. Нұрғиса, ақымақтың сөзін сөйлемеш, маған сенбесең, бірақ Маржанның сюжетіне назар аудар. Саған қарағанда оның қолындағы заттарының аккумуляторы ұзағырақ жұмыс істейді. Тұра тұр, менде жазылған еді. Қазір қарай салайын. Тоқтай тұр, қолым жетпей жатыр. Телефон да ноутбукта тоқ көзіне қосылып тұр. Өйткені батареясы тез отырып қала береді. Мұндай өкінші сәттер кім-кімде де болған шығар. Техника ұятқа қалдырып жатады. Мысалы, батареясы отырып қалады. Жаңа ғана тоқ көзінен ажыратқан сияқтысың, ал қуат көрсеткіші жылдам төмендеп кетеді. Ондайды болдырмаудың бір ғана жолы – дұрыс күтім жасау. Қандай да бір техниканы қай кезде сатып алғаныңыз есіңізде ме? Сонымен батареясы қанша уақыт қызмет етіп келеді? Жарты жыл, бір жыл, ары кетсе екі жыл. Одан артыққа шыдай ма? Нетбугымның батареясы 3 жылдан артық жұмыс істеп тұр. Бұл нетбук елдердің өзі өз болып сатып алған алғашқы дүниесі. Ол өз техникасына қашанда ұқыпты қарайды. Күтіп ұстап, батареясы туралы да ұмытпайды. Күніне нетбукпен 6-8 сағат жұмыс істейді. Әлде бір құпиясы бар ма? Специальных методов нет. Арнайы бір әдістер жоқ, қорабында нұсқаулығы бар. Мен соны біраз оқып алып, тек жазылғандарды орындауға тырыстым. Ұзаққа бір жаққа кеткенде немесе нетбугымды біраз уақыт қолданбайтын болсам, мен батареясын нетбуктан бөлек шығарып алып қоямын. Бәрі де оп-оңай екен, нұсқаулық басты көмекшіміз. Бастысы, затты сатып ала салысымен батареясын толық тауысып, қайтадан толық қуаттандыру. Бір рет істесе жеткілікті. Және бұл кез келген қазіргі заманғы техникаға қатысы бар. Өйткені оларда литий-иондық немесе литий-полимерлік батареялар қолданылады. Батареяларды тым ыстық жерде сақтауға болмайды, және тым суық жерде де. Олар судан бұзылады. Яғни ең оңтайлы температура шамамен 25-26 градус бөлме температурасы. Орта есеппен кәдімгі қолданыста батарея 500 рет қуаттандырып босатуға төзімді екен. Ал дұрыстап қолданған жағдайда ол циклді 1500 қуаттандыруға жеткізуге болады. Дұрысы, ноутбуктағы пайдаланбайтын бағдарламалардың барлығын өшіріп қойыңыздар. DVD және CD жетектерінде. Батареяның қуатын толық тауыспаған дұрыс, және қашанда 100% толық қылып ұстамау керек. Яғни ең дұрысы 40-80% толтырып ұстау отыру. Техника өздігінен өшіп қалғанын күтіп жүрудің қажет жоқ. Қуат деңгейі төмендеді деген ескерту алғаннан кейін ақ қуат көзіне қосып қойыңыз. Батарея аязда жылдамырақ отыратынын дәлелденген. Ал 60 градустан жоғары температурада батарея жарылып кетуі де мүмкін. Сондықтан қатты ыстық пен аяздан сақ болыңыздар. Кез келген техника батареясына күтім жасалғанын қажет етеді. Оның ішінде телефон да бар. Иван ол туралы бір адамдай ақ біледі. Өйткені оның смартфонында батареясын өз бетімен ауыстыру мүмкіндігі жоқ. Ендеше ол батареяға қалай күтім жасау керек екенін бәрінен артық біледі. Телефонды шақырайған күн көзіне қалдырмауға кеңес берем. Тоңазытқышқа салудың да жөні жоқ. Сонда яқы телефонның өзімен бірге келетін қуаттандыру құралын пайдалану керек. Сонда батареясы толық қуаттанатын болады. Батарейка, она заряжается полностью.
Ноутбук пен телефонға қатысты бәрін білдік. Ал фотоаппараттың батареясына күтім жасау керек пе? Жауабы, егер жұмысыңыз онымен байланысты болса, керек. Мысалы, Александр сияқты. Ол университет және U-Vision блок платформасы үшін суреттер түсіреді. Батареясыз ол жұмыс істей алмас еді. Арнайы әдістер жоқ. Бастысы техниканы жақсы көру. Сонда ол да сені жақсы көретін болар. Батареяны осындай толық таусылмаған қалпында неғұрлым көбірек пайдалансаңыз, оның қызмет ету мерзімі соғұрлым азырақ болады. Яғни менің кеңесім, қуатын толық таусып, содан кейін 100% толтырып қуаттандыру. Және қуаттандырып жатқан кезде оны үзбеу керек. Батареяны қашанда жаңасын алмастыруға болады, бірақ сатып алған кезде шығарылған күніне назар аударыңыздар. О, жақсы болды ғой. Енді қашанда байланыста боламын. Тек мына телефонның андасанда қуып кететін болмаса, мына смартфондардың мәселесі бітпейді. Сен ұмырттастан таң алып фильмдегі Эдвард Каллендікіндей смартфон ұстап жүрмін деп мақтанушы едің ғой? Не болып қалды? Енді ол техниканың тілін онша жақсы біле бермейтін сияқты ғой. Нұрғиса, осы жерде бас қатыратын дәнеңе де жоқ. Жаңасын сатып алып бітті сонымен шаруа. Ой, ақылдым ай. Оп-оңай. Сатып аласыз ал. Ол кәдімгі ақша ғой. Оның үстіне үлкен ақша. Саған бәрін тәптіштеп түсіндіру керек екен ау. Сен және сен сияқты жақсы, бірақ қымбат емес смартфон сатып алғысы келетіндер үшін арнайы материал. Қашанда байланыста болып, қоңырау шалып, желіде де қатынас жасағың келеді. Осындайда көмекке смартфондар келеді. Матрица сол смартфон деген не екенін біліп, сондай-ақ дұрысын қалай таңдау керек екенін анықтамақ болды. 1871 жылы италиялық Антонио Меучи телефонды ойлап тапқалы бері 141 жыл өтіпті. Соның ізін ала телефонды ойлап шығардым деп патент алуға Александр Белл өтініш берді. Содан бері телефондар адам танымастай өзгерді. Өзгеріссіз қалғаны, олардың басты міндеті ғана. Міне 150 жылға жуық уақыт болды. Біз бір-бірімізге қоңырау шалып келеміз. Ал қазір енді интернетте де отырамыз. Қаланы да соның көмегімен аралаймыз. Әлеуметтік желілерде әңгіме дүкен құрамыз. Тіпті жануарларды да ойнатамыз. Смартфон деген не және ол жалпы не үшін керек екенін анықтап алайықшы. Қазіргі заманғы смартфонның арғы тегі 1992 жылы IBM компаниясы шығарған Симон телефоны болды. Сол кездің есебімен бұл техника ғажабы керемет қымбат еді. Шамамен 1000 доллардай тұратын. Онымен қоңырау шалуға, факс жіберу және қабылдауға электронды поштаны тексеруге болатын. Онда тіпті ойындар да бар еді. Бірақ салмағы бақанда 1 килограмм болды. Ал қазіргі замандағылар ше? Шын мәнде әр уақытта смартфондар деген не? Және олар қарапайым ұялы телефондардан несімен ерекшеленеді деген алуан түрлі түсініктер де, анықтамалар да болған. Бір кездері телефонда 3G болса, онда ол смартфон деп айтылып жүрді. Құрылғының GPS навигаторы қолдайтын қызметі, не қандай да бір көп қызметтілігі болса, онда ол нағыз смартфон делінді. Ал қазір ұялы телефондар мен смартфондар арасында шекара біртіндеп жойылып бара жатыр. Сергей бизнесмен, автокөліктерге қосалқы бөлшектер сатады. Жаңа телефон сатып алған кезде жұмысына да септігі тиеді деп ойламағанда, ал енді онсыз күні қараң. Смартфон маған жұмысыма көп көмектеседі. Мен қашанда байланыстамын. Клиентпен кез келген уақытта байланысқа шыға аламын. Сайтқа кіріп, клиентке қажетті қандай да бір қосалқы бөлшекке тапсырыс беруге болады. Клиентке қоңырау шалып, тапсырысты талқыладым. Ақша аудардым, болды. Тапсырыс өңделе бастады. Бәрі жылдам әрі ыңғайлы. Бірақ Сергей өз гаджетінің барлық функцияларына бас қатырып жатпайтын пайдаланушылардың қатарынан телефон жұмыс істеп тұрма болды. Одан артық ештеңе керек емес. Мен ештеңе орнатқан жоқпын. Операны да, басқасын да. Барын пайдаланамын. Онда негізінен қажетінің бәрі бар, артығы жоқ. Маған ыңғайлы Google-ға кірем, Mail.ru-ға, әлеуметтік желілердің сайттарына кірем. Яғни маған бір нәрсені көшіріп жүктеп алудың қажеті болған жоқ. Ал Максим болса, тәжірибе жасағанды ұнатады. Өзінің смартфонына үнемі жаңа қосымшалар орнатып отырады. Кейбіреулерін 1-2 күннен кейін өшіріп тастайды. Енді біреулерін ұзақ пайдаланады. Смартфонның басты артықшылығы да осында. Мен ең дұрысы смартфон деп ойлаймын. Қазіргі қосымшалардың сан алуандығы кез келген пайдаланушының талғамына сай. Онда бизнеске арналған қосымшалар да, инженерлік қосымшалар да бар. Жалпы кез келген сипаттағы бағдарламалар табылады. Скажем, инженерные приложения и абсолютно любого характера. Бірақ Максимге оның барлығы табыс табу үшін қажет. Отбасын асырау керек қой.
Бывали случаи, когда сидя в кафе... Кафеде біршін аяқ кофе ішіп отырып, маңызды мәселелерді шешіп, тәп-тәуір пайда тапқан кездерім де болды. Сондықтан да бұл өте жақсы деп ойлаймын. Жұртқан қайла. Думаю, что это очень хорошо, народу удобнее, практичнее. Смартфон таңдауда ақша басты шарт. Артық тиінің болса қымбатырағын ала аласың, ал қалтаң қалың болмаса ше, онда көрпеңе қарай көсілесің. Сөйтіп Максимде смартфон таңдағанда брендіне емес бағасына қараған. Ну, для меня всегда основной критерий. Мен үшін басты көрсеткіш ол баға, өйткені нарық өте үлкен, және көп ретте өндірушілердің маркетингтік саясаты қазіргі кезде тым қатал болып келеді. Сондықтан әлдеқандай үлгіні таңдаған кезде адам тура сол қызметтер жиынтығын азырақ ақшаға сатып ала алады. Потому что, в общем-то, выбирая ту или иную модель, вот, человек получает весь тот же спектр услуг, вот, но за меньшие деньги. Дұрыс, артық төлеп не керек. Сондықтан біздің бірінші кеңесіміз, смартфон сатып алмас бұрын нарықты біраз бағамдаңыз. Көзіңіз түсіп жүрген соңғы iPhone-ның орнына тура сондай қызметтер жиынтығы бар арзандау Samsung не Nokia алуға болатын шығар. Екінші кеңес, ол смартфонды қалай қолданатыныңызды шешіп алыңыз. YouTube-тан ролик көретін болсаңыз, мониторы үлкен іздеңіз. Әлеуметтік желілерде отырсаңыз, кеңейтілген пернетақтасы бар керек. Үнемі сапарда жүрсеңіз, орнатылған GPS модулі болсын. Мұнда бәрі сіздің қажеттіліктеріңізге байланысты. Шын мәнінде пайдаланушылардың түрлі санаттары бар. Біреулер смартфон сатып алады да, оны қалай пайдаланатынын түсінбей, құрылғының барлық мүмкіндіктерін аша алмайды. Ал енді біреулер керісінше смартфон сатып алып, оны барынша толық пайдаланады. Үнемі бізге келіп, мына функция не, мына функция қалай жұмыс істейді деп сұрап жүреді. Сондықтан үшінші кеңесіміз, смартфонды ресми дилерден сатып алатын болсаңыз, қандай да бір функциясы қалай жұмыс істейтінін сұрап алудан ұялмаңыз. Смартфонға қоса жүретін мануалды оқу бір бөлек те, білетін адам бәрін көрсетіп, түсіндіріп бергені бір бөлек. Мысалы, батареясы ұзақ отырмайтындай етіп телефонды қалай баптауға болады. Өзімнің жеке тәжірибемнен айтатын болсам, мен былай істеймін. Телефон үнемі қосылатын, жел іздеп тұрмасын деп, вайфайды өшіріп қоям. Бір тұстарда қуат үнемдеу режиміне қойып қоюға тырысам. Яғни, алдағы біраз уақытта смартфонымды қуаттандыруға мүмкіндік болмайтынын біліп тұрсам, әрине осында бір әрекеттер істеймін. Ал басқасын талғамыңыз білсін. Айтпақшы, өзіне лайықты смартфон таба алмай жүргендер үшін инженерлер жақсы амал ойластырыпты. Енді оны өз қолыңмен жасап алуға болады. Еуропа нарығында Estee, Ericsson, U8500 деген қызықты дүние пайда болды. Мониторы бірнеше қажетті блокты жеке-жеке алып, бәрін бір тұтас құрастыруға болады. Сыртқы түрі маңызды емес, бастысы қызметтері. Нұрғиса, айтқым келмесе де өзің айтқызғалы отырсын. Бүкіл бағдарлама бойында ақымақтың ісін істеп отырсын. Бала өліп кеткенсің бе, қойсайшы енді. Сен түк түсінбейсің. Мына жерде смартфонды дербес компьютермен синхрондау керек деп жазылған. Мінекей мен екеуін енді әбден синхронды болсын деп тырысып отырмын. Бұл бүгіт жасамыш ма? Түсіндім. Бүгінгі бағдарлама түгелде сен сауат ашсын деп жасалған екен ғой. Бір адамның қолындағы бірнеше гаджет бүгінде қалыпты жағдай. Видео және фото архивті ноутбукта, контактылар мен түртке жазбаларыңызды телефонда. Солға бұрылыңызшы. Және документтерді жұмыс компьютерінде сақтауға болады. Ал егер сіз барлық деректеріңізді бір құрылғыда сақтайтын болсаңыз, бір сәтте бәрін жоғалтып алуыңыз мүмкін. Көптеген құрылғы сатып алудың тіпті қажеті де жоқ. Сізге бір ұялы телефон мен бір дербес компьютер жеткілікті болса, ол тіпті ыңғайлырақ та. Әйтпесе бұлай болып жатады ғой. Өзіңмен бір гаджетті алып шықтың, ал қажетті документ басқасында сақталған екен. Алматылық студент Дана да солай ойлайды. Оқуын жақсы оқу үшін оған ноутбук пен телефон жеткілікті. Көптеген жастар сияқты ол да телефонын жиі ауыстырады. Алайда телефонның үлгісі көнеріп кеткендіктен емес. Мына телефон ұстап жүргеніме бір ай болды. Оған дейін телефондарымды жоғалтатынмын. Біреуін жоғалттым, біреуін ұрлатып алдым. Сос, деректер жоғалды. Мына фотолар мен видео бойжеткеннің телефоннан ноутбукқа көшіріп үлгергенінің бір бөлігі ғана. Қалғаны өзге адамның олжасына айналды. Енді интернеттен бірақ шықпаса жарар еді.
Дана, қалай? Керемет, маған ұнап отыр. Қазір бір жүру өтек, содан кейін айтам. Медиафайлдардан басқа контактылардың да жоғалуы Дананың шарасы күйде қалдырды. Таныстарының телефон номерлерін Данатек телефонның жазба кітапшасында сақтаған. Дүние бұлай айналады деп ойламапты еді. Енді басқа бір адамдарға қоңырау шалып, біреу арқылы номер сұрап білу керек. Достардан сұрап жүргенің оған екі күн уақытын кеткен шығар. Контактыларды бір телефоннан екіншісіне ауыстыруға уақыт азырақ кетеді. Мысалы, телефоныңды жоғалтпай, тек жаңасына ауыстырғын келсе, дәй солай тер төуге тура келеді. Қолдан жасасаң оған 4-5 сағат уақыт кетеді. Синхронизацияны қолданған болсаң оған 1-2 минут ғана қажет болар еді. Білмеймін де. Google аккаунтта өзіңнің құпия сөзіңді жазасың. Синхрондауды бассаң болды. Қалғаны интернеттің жылдамдығына тәуелді. Сонымен синхрондау деген не? Және ол не үшін қажет? Ешқашан естімеппін. Синхрондау. Бұл сіздің барлық құрылғыларыңызда деректердің автоматты түрде сақталуы. Сіз синхрондайтын деректердің барлығы бұлтқа түседі. Ол файлдарды интернетте сақтап, қай жерде жүрсеңізде пайдаланып, өңдеуге мүмкіндік беретін сервис. Енді ол ойындарға да қатысты. Айталық, сіз өз телефоныңызда ойын ойнап отырып, бір тұсына келгенде тоқтатып, бір жаққа жол жүріп кеттіңіз. Деректер осы сервиспен синхрондалады. Содан кейін сіз үйіңізге қайтып келген кезде, Xbox-ты қосып, телефоныңыздағы ойынды тоқтаған жеріңізден бастап, Xbox-ты жалғастырып ойнай бересіз. Яғни, бұл қойма бүкіл ақпаратты синхрондайды. Сіздің профиліңіз, достарыңыз бен қатынастарыңыз әрине бәрі де синхрондалып отырады. Дана бұл технологиялары дегенді бірінші рет естіп отыр. Ендігі жерде контактыларды көшіруге уақыт жұмсап, жоғалған деректерін жоқтамау үшін синхрондауды үйреніп алуға асығуда. Так. Қане, қарайық. Бұл сервистер қалай жұмыс істейді екен? Менің телефоным Android жүйесінде жұмыс істейді. Сол үшін соған сәйкес сайттарды қарайық. Мұндай сейфтер интернетте жетіп жатыр. Google Drive, Яндекс Диск, Microsoft SkyDrive және желі пайдаланушылары арасында танымал болып үлгерген Dropbox. Осы және өзге де сервистер туралы толығырақ біздің сайтымыз matrix.cfc.tv-ден оқыңыздар. Өз контактыларымызды, сүйікті әндеріміз бен видео жазбаларымызды қорықпастан бұлтқа көшірейік. Ол үшін сайтта тіркеліп, өзің пайдаланатын өзге құрылғыларға сервистің қосымшасын жүктеп алу қажет. Марат Dropbox-тан бөлек өз телефонда деректерді өзге телефондармен синхрондайтын сатып алу керек заттар тізімінде көшіріп алыпты. Қосымшаны алып, сонда сатып алынатын заттардың бір тізімін енгіземіз. Сонда осы қосымшасы барлардың бәрі қалыңдығым, қарындасымның қосымшаларына синхрондаймын да, үшеуміз супермаркетке барамыз. Үш себетті алып, үш түрлі бөлімге кетеміз. Әркім өз бөлімінде бар затты, не жолында кезіккен затты сатып алады. Сатып алады да, бірден соны сызып тастайды. Сол сәтте мен өз смартфонымда ол тауардың сызылып тасталғанын көремін. Демек, маған енді оны алудың қажеті жоқ. Яғни синхрондалу бірнеше секундтың ішінде жүреді. Содан біз бір тауар оларды қайталап алмаймыз және ештеңені ұмытпаймыз. Бастысы уақыт үнемдейміз. Синхрондаушы қызметін бүгінде көптеген мобильді қосымшалар атқарады. Жазбалар, фото және аудиоға арналған тағы бір жақсы қойма – Evernote. Оны ресми evernote.com сайтынан немесе өз амалдық жүйеңіздің дүкенінен телефон арқылы жүктеп алуға болады. Бар керегі сайтқа кіру, басты бетінде тіркелу қажет. Тіркелгеннен кейін бағдарламаны көшіріп алу қажет болмаса, сайттың өзінде оны пайдалана бастайсыздар. Ал егер қажет болса, алдымен компьютерге, содан кейін телефонға көшіріп жүктеп аласыздар. Синхрондауды баптаудың қажеті жоқ. Бәрі автоматты түрде жүреді. Evernote-тың артықшылығы оның кез келген жүйелерге лайықталғанда. Компьютерді Windows-қа, Mac OS, Linux-қа және ұялы телефондарда ол iOS пен Android және BlackBerry-де болды ғой деймін. Өзіңізге лайықты тұманды қойма тауып алуға болатын мобильді дүкендердің адрестерін естеріңізге сала кетейін. Симбиан амалдық жүйесі үшін ovistore.com, Android үшін play.google.com, iOS үшін store.apple.com, BlackBerry үшін appworld.blackberry.com. Сәтті синхрондау тілейміз. Не болды, бәрі дұрыс па? Қане? А. Мәсті, ішінде біраз қалды. Сен, нау мен компьютерім ғой, бәрін жеп қойғансың ба? Жарайды, кейін көреміз. Мен тек сен тағы бір ақымақтық қашан айтар екен деп күтіп отырғанмын. Желден табылдайдардың ұсынуға сылтау болатындай.
Үсті ашылды, желден табылды. Ары қарай. Жүстанып үш бой жеткен, көз айым болып қарайық. Интернетке кіргенде, сұраққа жауап табайық. Әркес таңғалдырады, әркес ойландырады. Ананы да, мынаны, тақырып көп астарлы, айтары да таусылмас, бізге келген қонақтың. Менің есім Иван Глущенко, мобильді технологиялар жөндегі маманмын. Мен өзім үшін қызықты сайт theverchin.com туралы айтып бергім келеді. Мен ол жерде мобильді технологиялар әлеміндегі соңғы жаңалықтарды, ғаламдық компаниялардың жаңалықтарын тура сол қалпында біле аламын. Бұл маған қашанда бәрінен хабардар болып, көбірек ақпарат алуға ең жаңа ақпаратты біліп отыруға, және соған сәйкес өзімше тұжырымдар жасап, сол туралы Твиттерде жариялап отыруға мүмкіндік береді. Бұл сайттағы соңғы жаңалықтардың бірі дүниеде кеңінен танымал болып келе жатқан Windows Phone 7 платформасына арналған Skype-тың ресми нұсқасының шығуы болды. Мен Skype Windows Phone 7-ға арналып шыққанына қуаныштымын. Өйткені мен өзім Windows Phone 7-мен жұмыс істейтін телефон ұстап жүрмін, және жақын арада оны орнатып алуға тырысамын. Windows Phone 7, потому что у меня у самого смартфон на Windows Phone 7, вот, и постараюсь установить его в ближайшее время. Сәлеметсіздер ме, менің есім Миля Олешковский. Мен фотографпын. Тағы бір сайттың атауы фотосайт.ру. Ол өзі бір түрлі, бірақ сонысы менде қызықты сайт. Көптеген фотосуретшілер бұл сайтты жақтырмайды, өйткені онда соңғы кездері нью жанрындағы суреттер көбейіп кетті. Негізінен мен өзімде нью жанрындағы суреттерді түсіретін фотограф болғандықтан маған бұл сайт қызықты. Мұнда суреттерді бағалаудың өзіндік шкаласы бар, бірақ 5 балдық емес, өзіндік талаптарға сай. Көркемдігі, айрықшалығы, техникалық ерекшеліктері. Фотографтар сайтқа кіріп, осы талаптар бойынша әріптестерінің жұмыстарына баға бере алады. Сонымен қатар сайтта бір апта, бір ай ішіндегі үздік 500-250 таңдаулы суреттер топтамасы бар. Мен қазір бұл сайтқа сирек кіремін, бірақ сол 200-дік 50-ліктерді қалт жібермеуге тырысамын. Бәріңе сәлем, мен Сұлтанбеков Сырым, қоюшы режиссермін. Сіздерге не ұсынсам екен? Айталық, маған мынандай бір өте танымал сайт ұнайды. Кинопоиск.ру. Онда соңғы жаңалықтарды қарай аласыздар. Сонымен қатар оны пайдалану да өте ыңғайлы. Терезелері өте қызықты, бәрі ыңғайлы түрде ашылып жабылады. Бәрі жақсы оқылады. Ол барынша толтырылған, яғни біз тек жаңалықтар оқып, соңғы трейлерлерді көріп қана қоймай, ең бастысы маған ең ұнайтыны, әрбір фильм туралы толық ақпарат ала аламыз. Қайда түсіріліп жатыр, қашан түсіріліп бітеді, кімдер ойнайды, сценарист, режиссер кім, толық ұжымын, әрқайсының фамилиясы, өмір баянына толық деректеріне сілтеме беріледі. Міне, сайт маған осынысымен ұнайды. Бәріне сәлем, менің атым Талғат, мен Астанадамын. Менің ең жақсы көретін сайттың бірі математика және мультимедия деп аталады. Ол сайттың иесі Филиппиндағы Гульермо Баутиста есімді математика мұғалімі. Ол сайт несімен ерекше? Ол сайт кез келген пікірге бірден жауап береді, математиканы қызықты түрде бізге түсіндіре алады. Күрделі математика бойынша, күрделі абстрактілі түсініктерді өте жеңіл тілмен түсіндіреді. Әрине, математика сабағы кез келген оқушының ең күрделі сабақтардың біреуі. Сол үшін мен негізгі мақсатым осы пәнді, осы сайтта көптеген кеңестер таба аласыз. Математикаға қызығатын адамдарға осы сайтты көруді, пайдалануыңызды кеңес беремін. Желден табылды айдары ұсынатын пайдалы да қызықты сайттарды ғана қолданыңыздар. Бүгінге бар осы. Әлденен түсінбей не жазып үлгермей қалсаңыздар, бізді matrix.ca.tv-ден іздеңіздер. Бағдарламамыздың жаңа саны тура бір аптадан кейін шығатын болады. Сіздермен бірге болған Нұрғиса Әлмұрат және Сандуғаш Қартаева. Көріскенше.